Бейбітшілік шағын ауданының тұрғындары жолдардың жөнделуін 10 жылдан астам уақыт тағатсыздана күтті. Жылдар бойы қажетті жол төсемінің болмауына байланысты бірқатар қиындық пен қолайсыздықты бастарынан өткерді. Қуанышқа орай биыл бұл мәселе өз шешімін тауып отыр. Шағын ауданының жолдарын қайта құру жұмыстары басталды. Мына жерде жол салып жатқан жігіттер мен таң атқаннан кешке дейін жұмыс істейді. Соларға да көп-көп рахматымызды айтамыз. Қысты күні де міне қазіргі уақытта да мектепке баратын балаларға қиын. Жол кейде болмай қалады, автобус жоқ. Міне сол рахматымызды айтамыз. Бейбітшілік шағын ауданындағы жолдарды толық аяқтау үшін 477 миллион теңге қажет. Биыл облыстық бюджеттен 200 миллион теңге бөлініп отыр. Жоба 3 жыл ішінде жүзеге асырылады. Бүгінгі таңда РСУ 16 мердігерлік ұйыммен бірігіп істеп жатқан жұмыстар жалғасып жатыр. Биыл бөлінген қаржыға жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Сондай ақ осы шағын ауданда жолаушылар тасымалы мен багаж ережелеріне сәйкес автобус маршруттарының қауіпсіз қозғалысын қамтамасыз ету қажет екенін айта кеткім келеді. Биыл облыс орталығындағы жолдарды қайта құруға қатысты 4 ірі жобаны аяқтау жоспарланып отыр. Оған Ғабдуллин көшесіндегі жол мен көпірді жөндеу жұмыстарын аяқтау және Уәлиханов көшесінен теміржол вокзалына дейінгі жолды қайта жаңарту жұмыстары кіреді. Бұл мақсатқа 660 миллион теңгеден астам қаражат бағытталып отыр. Тілек Қайыржан, Асана Буталипов, Павел Соловьев, Елдос Шаркен, Көкше ақпарат.